80-ші жылдары Лос-Анджелесте бандитизм қарқынды дамып тұрған болатын. Бұл бандиттерге қарсы күресу мақсатында бандиттер күресу полиция краш бөлімшесі құрылады. Бөлімше қызметкерлерінің саны небәрі 250 болатын. Оларға қаладағы көптеген кіші бандалардан тұратын жалпы саны 70 мыңға жуық бандаға қарсы тұруға тура келеді. Дене бөлімшедегі ең жас мамандардың бірі болып табылады. Оның серіктесі ретіндегі бөлімшедегі ең егде жастағы қызметкерлердің бірі болып бопты тағайындайды. Түнгі таман Крипс банда мүшесінің қатысушылары өздерінің қарсыластары болып табылатын банда мүшелеріне қарсы оқ атады. Көп өтпей қылмыс орнына полицейлер келіп тергеуді бастап кетеді. Алайда мұндағы тұрғындардың ешқайсысы банда мүшелеріне қарсы куәлік еткісі келмейді, олардан қорыққандықтан. Қала әкімшілігі бөлімшегі қала көшелерін бірнеше күнге бандиттер тазартуды тапсырады. Сондықтан олар жаппай қызыл және көп бандамдағы бандиттерді тұтқынға ала бастайды. Осылай қала түрмесі көк және қызыл бандамдағы бандиттерге толады. Бір-біріне қарсылас бандалардың арасын тек бір клетка ғана бөліп тұр. Келесі күні Боб пен Дени тағы да рейдке шығады. Олар көшеден көк банды мүшелерін нысағаны алып, оларды тізерлетеді. Олардың арасына тіпті небәрі 14 жастағы жас өспірімде бар екен. Боб араларындағы Браун есімді бандитті тексеруге кірісіп, оның қалтасынан пакетик тауып алады. Ал кейін оның қызыл бандаға тиесілі екенін белгілі болғанда, көктер оны өлтіретіне уәде етеді. Боб оның қалтасынан есірткі табылғанына қарамастан, дилер оған қарыз болады деп оны босатып жібереді. Ал кейін сендер мені құрметтеулерің керексіңдер деп, сондағы қалғандарында босатып жіберді. Дени әріптесінің іс-әрекетін түсіне алар емес. Ал Боб болса, осы арқылы жергілікті бандиттермен байланыс орнатуға тырысып жатқанын айтып береді. Жол бойында Денидің көзі кафедегі сұлу официантқа түседі. Ол қызға жақындап онымен қылымси бастайды. Ал кейін өзінің осында қайта кетінін айтып, рейдтерін жалғастыру үшін жолға шығады. Олар қара бандам киетін латино американдық банда мүшелерінен тұратын ауданға келеді. Бұл банда мүшелері полицейлер мен басқа банда мүшелеріне қарағанда байланысқа бара бермейді екен. Қаладағы қара нәсілді тұрғындар полицейлерден бандаларды бір жақты қылуды талап етеді. Олар бандалардың балаларына жаман тәрбие беріп жатқанына қорқады екен. Қызыл банда мүшелері кішігірім шіркеуде өздерінің достарының бірімен қоштасуда. Осы сәтте шіркеуге көк банда мүшелері оқ жаудырады. Боб пен Дени сол ауданды қараулдап жүрген болатын. Олар дереу оқ ашқан көк банда мүшелерінің артынан түседі. Олар көмекке тікұшақты және басқа полицейлерді шақырады. Осылай қысқа көшелерде қуғын басталады. Бандиттер оңай берілгісі келмейді. Олар полицейлер көлігіне оқ жаудырып, олардан қашып кетуге тырысуда. Алайда ақыр соңында бандиттер апатқа түсіп, сол жерде мерт болып кетеді. Сонымен қатар апатқа Боб пен Денидің көлігі де түсіп, олар бір аударылып түседі. Келесі күні Боб өзінің серіктесін үйге қонаққа шақырады. Дени кездесуге өзінің жақында ғана танысқан официант қызы Луисамен келеді. Үстел барысында Боб серіктесінің кешегісін қолдамайтынын айтады. Оның ойынша бандиттер ұстау үшін кешегіндей өз өмірлерін қауіпке тігудің қажеті жоқ. Ол өзінің үш баласы бар екенін, ал зейнетке шығуға небәрі бір жыл ғана қалғанын айтып, серіктесінен енді мұндай тәуекелге бармауын өтінеді. Алайда жас Дени оның ойын қолдамайды. Луисаға Дени қатты ұнап қалған секілді, сондықтан олар кездесулерін ары қарай қыздың төсегінде жалғастырады. Келесі күні Дени өзінің жолдастарына сатып алған жаңа көлігін тапсырады. Әріптестері оның көлігінің түсіне қарап тұрып, Дениге «Пакмен» деген лақап ат береді. Кенеттен полицейлерге өрт сөндіру құралы ұрланғаны туралы хабарлама түседі. Сөйтсе, бандиттер өрт сөндіру үшін ішіне кокаин жасыру үшін ұрлаған екен. Олар дереу күдікті бандиттің үйін тұтқынға алады. Дени үйге басып кіріп, аю лақап атты бандитті тұтқынға алады, ал кейін қашып кетуге тырысқан оның жолдасын аударып түсінеді. Олар қылмыскерлерді полицей бөлімшесіне алып келіп, кокаин жеткізушілерін анықтау үшін аюды тергеуге кіріседі. Дени жеткізушілердің бірі Боб босатып жіберген Браун екенін білгенде серіктесіне қатты ашуланады. Өйткені Браун дәл олардың қолдарында болды ғой, ал серіктесі оны оңай жібере салды. Кезекті бір рейд кезінде Дени бандиттердің бірін тұтқындау барысында оны тұншықтырып өлтіре жаздайды. Ал кейін қабырғаға бояу шашып тұрған бұзықты ұстап алып, бояуды оның өзінің бетіне шашады. Ары қарай бандиттермен күресуін жалғастырған Дени тауарды енді кішкентай балаларға таратып жатқан дилерді қылмыс үстінен ұстап алады. Ол дилерден оған есірткіні кім жеткізетінін айтуды талап етеді. Ол айтудан бас тартқан кезде оны күшпен көлікке отырғызады. Жергілікті банда арасында қатал полицей Пакман жайлы қауесет тез тарайды. Тіпті бұл қауесет оның Луисамен қатынасын құртады. Сөйте Дени бетіне бояу шашып тастаған бала Луисаның бөлесі екен. Одан бөлек қызға, мұндағы жергілікті тұрғындардың барлығы Пакманды жек көретіні ұнамайды.
Тек Луиса ғана емес, сонымен қатар Денидің тұтқындау кезінде қатал тәсіл қолданатынына серіктесі Боб та қарсы. Бірақ Дени өзінің тәжірибелі серіктесінің кеңесіне құлақ асқысы келмейді. Боб бір күні қаладан Браунды байқап қалып, дереу оның артынан түседі. Браун артынан полицей түскенін көргенде, сондағы мотоциклдердің бірін айдап кетеді. Боб тағы да оны жіберіп алдым деп өкіне бастаған. Алайда осы сәтте оның артынан өзінің сары көлігімен Дени түседі. Ол бандиттің алдынан шығып, оны қатты соққаны сонша ол ресторанның ішінен бірақ шығады. Есіне келген Браун дереу сондағы әйелдердің бірін кепілдікке алып, екінші қабатқа көтеріледі. Алайда мұнда қашатын жол жоқ екенін көргенде, әйелді лақтырып жіберіп, ресторанның асханасына қарай қашады. Дени оны қуып жеткен, алайда Браун оған қарағанда физикалық тұрғыдан күштірек болып шықты. Ол тек қиын сәтте оған көмекке келген серіктесі Бобтың арқасында ғана оны тұтқынға ала алады. Кейінірек жаттығу залында Дени өзінің әріптесінің физикалық дайындығын мақтау сөздерін айтады. Ал Боб болса оны алғаш ұстап алғандарында жібере салғаны үшін кешірім сұрайды. Алайда Боб Денидің қарсылығына қарамастан өзіне жаңа серіктес таңдағанын айтады. Түрмеде Браунды өзінің бандаластары соққының астына алады. Ол қарсылас бандамен байланысы болған үшін. Оған дереу арада медициналық көмек керек. Алайда күзетшілер оны түрме басшысының алдына апарғанда, ол тек маңызды ақпаратпен бөліссе ғана көмектесетінін айтады. Ары қарай мұнда қалса өзінің ұзаққа бармайтынын түсінген Браун, полицейлер таба алмай жүрген баланы өлтірген ракет екенін айтады. Ақпаратқа қол жеткізген полицейлер дереу арада сол көк фургонды нысанаға алады. Алайда көк фургонда ракеттің өзі жоқ. Дени бастаған полицейлер фургон ішіндегі күдіктілерді тұтқынға алып, ракеттің қайда екенін анықтау үшін тергеу жұмыстарын бастайды. Боб пен Дени қулыққа бара отырып күдіктілерден ракеттің қазір қызының үйінде жасырынып жатқанын анықтайды. Олар оның қызы кім екенін білгесін дереу сонда аттанады. Көп ұзатпайды тен жерлеріне жеткен полицейлер үйді қоршап алады. Ракеттің өзінің қызымен жақындасуға қатты кірісіп кеткені сонша қалай үйге полицейлердің басып кіргенін естімейді. Алайда Боб бұның ракет емес, басқа бандит трутин екенін айтады. Олар оның кім екенін анықтап үлгермей, күдікті қозғалып қалған кезде басқа полицей оны қару алмақ деп ойлап атып түсіреді. Олар бұның расымен де ракет емес трутин болғанын көреді. Сөйтсе ол байғұс жай ғана өзінің трусин кигісі келген екен. Онымен төсектес болған қыз банда мүшелеріне трутинді өлтірген пакмен деп қате айтады. Бұл оған тіс қайрап жүрген банда мүшелерінің ашуын одан әрі келтірді. Сондықтан олар оның көзін жояйын деген шешім қабылдайды. Тіпті Трутиннің өліміне кінәлі Пакмен екені түрме тұтқындары арасында да тарай бастайды. Оны сондағы Бақа атты қылмыскерлердің бірі естіп қалды. Бақа оның серігіне аңшылық ашқаны туралы Бобқа жеткізеді. Боб қылмыскерлердің жоспары жайлы өзінің әріптестерімен бөлісіп, Денниге кейде қылмыскерлермен серіктес болғанының пайдасы қандай екенін көрсетеді. Бұл уақытта ракет өзінің банда мүшелерімен бірге тығылып отырған болатын. Олар көп өтпей өздерінің Пакменге қарсы жоспарын полицейлерге біреу айтып бергенін біліп қояды. Олардың бір күтіпті адамы бар, ол Бақа. Бұл уақытта Бақа бостандыққа шығып, өзінің 21-ші көше бандасымен бірге үйде кеш өткізіп отырған болатын. Көп өтпей бұл орынға көп банда мүшелері келіп, оларға қарсы оқ жаудырып тайып тұрады. Қылмыс орнына келген полицейлер атыс кезінде жасана қайтыс болғанын анықтайды. Әйелінің қайтыс болғанын көрген еркек қанжылауда. Дени сондағы бандиттердің бірімен көңіл көтерген Луисаны байқайды. Оның қызынан қатты көңілі қалады. Құс өзінің әйелінің кегін алу үшін Бақаға оны өз банда құрамына алуды өтінеді. Ол оларға қарсы ракет оғы ашқанын жақсы көріпті. Банда сапына қосылу үшін арнайы ритуалдан өту қажет. Осылай банда мүшелері жаппай оны соққының астына ала бастайды. Бәріне төзген құс осылай банданың сапына қосылды. Осылай келесі күні олар кег алу үшін ракеттің банда мүшелері жиналған орынды қоршауға алады. Бақа ақырын барып күзетті тұрған бандитті құлатып түсіреді. Ал кейін құс олардың үйіне қарай граната лақтырды. Олардың бәрі сыртқа қашып шыққанда, оларды сыртта күтіп тұрған бандиттер олардың бәрін бір сәтті қиратып түсіреді. Ал ракетті 21-ші көше бандасының көшбасшысы өз-өзін құрбан ете отырып өлтіреді. Өздеріне кек алғандарына разы банда мүшелері жиналып, өздерінің жеңістерін тойлай бастайды. Бірақ олардың қуаныштары ұзаққа созылмай, оларды көп өтпей полицейлер қоршауға алады. Бақаны жеке Бобтың өзі тұтқындайды. Енді ол қылмыскерлермен достасуды қоймақ. Алайда осы сәтте құс қолына қару алып, Бобқа қарай атып қалады. Полицейлер дереу арада құсты атып тастады, бірақ Боб ауыр жаралы.
Дени өзінің серігі үшін жылай бастады. Ал өлім алдында жатқан Боб өзінің әйеліне хабарласуды сұрайды. Бірақ сөйлеспей жатып сол жерде өліп кетеді. Арада бірнеше ай өтіп, Дени өзі секілді өзінің жаңа серіктесімен бірге қаланы бандиттерден тазалау миссиясына қайта кіріседі. Бүгінге осы. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.